Ақтөбе облысының шағын ғана Мәртөк ауданында 40-қа жуық ұлт өкілі тату-тәтті ғұмыр кешуде. Мұндағы халық әр мерекені бір атаның баласындай ауыз біршілікпен өткізуге дағдыланған. Ауылдағы ірі мекемелердің барлығы дерлік көп ұлтты. Әріптесім Жақсыбек Кемал ынтымақ жарасқан сондай ұжымның бірі аудандық полиция бөлімінің қызметімен танысып келді. Сіздің жолдасында төлемін айыппұлы бар, соны ертең соңғы күн сол ескертейін деп едім. Николай Трошин құқық қорғау саласында 15 жылдан бері еңбек етіп келеді. Ресейде дүниеге келген неміс ұлтының өкілі Қазақстанда өсіп білім алды. Ал мемлекеттік тілді небары 3 айда меңгеріп алған. Ол көпұлтты аудан халқымен екі тілде де еркін сөйлеседі. Басқа әріптестері оны үлгі тұтады. Өскен жер Сарыжар, Хлебодарка ауылы. Мында мартуте 2005-тен бастап тұрватыр. Жұмысқа кірген уақытта сол көшіп келіп бері қарай. Қазақ болса, орыс болса да қазақ тілімен сөйлесем. Бұрын командир отделение болдым, неден ЖБП, қазір ауыстым. Халық бір-біріне тату, жұмыста ешқандай қиындық жоқ. Бұл ұжымда 10-ға жуық ұлт өкілі қызмет етеді. Қызметкерлер барлық мерекені бірге тойлап, бір-біріне қолдау білдіріп отырады. Ал қызмет барысында ортақ талапқа бағынады. Бөлімдегі қай ұлт өкілінің болмасын, мемлекеттік тілге деген құрметі ерекше. Мен 14 жылдан бері осы мекемеде жұмыс жасаймын. Менің балам қазақ мектебінде оқиды. Біз қазақ тілінде сөйлейміз. Еліміздің бірлігі нығая берсін. Жұмыс нәтижесі не оңбаға беруге болады. Енді барлық ұлт өкілдері бөлінбей, өзара тату-тәтті өмір сүреді. Енді бірге жұмыс атқарады. Мемлекеттік тілде де, яғни орыс тілінде де, қазақ тілінде де жетік меңгерген. Және сол жұмыс барысында қолданады, жақсы қолданады. Ынтымағы жарасқан ұжымның сапалы жұмысының арқасында аудандағы қылмыстық ахуалда тұрақтанған. Мұндағы қызметкерлердің барлығы туған еліміз бен туып өскен ауылымыздың болашағы үшін аянбай еңбек ете береміз дейді. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе облысынан.